Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Өздеріңізбен бірге ғибрат бағдарламасы. Бірде қала тұрғындары Арбат деп атап кеткен көшемен келе жатып, әңгіме дүкен құрып отырған үш адамды байқадым. Жалынан ұстатпайтын мына жалған дүниенің алдамшы екендігін, дәуір доңғалақ айналып, заман өзгергенімен оның басты кейіпкер адамның адамға тән қасиеттері өзгермейтіндігін жарыса айтып отырғандар, мен жақындай бере өткен өмір мен бүгіннің берері белгісіз болашақтың маңыздылығына байланысты келіспей қалды. Қызылшеке айтыс па, әлде сарабдал салиқалы пікір талас па деп еріксіз тоқтап, құлақ тұрдым. Бірі адамзат үшін ең маңыздысы өткені десе, екіншісі өткен күнге мүлде ұқсамайтын болашақ маңызды дейді. Ал үшінші адам өткенді қадірлеген дұрыс, алайда бүгініңе қызмет етпесең, ертеңнің есігі жабық деп, бәрінен де бүгінгі күн маңызды екендігін айтты. Сонымен кеше, бүгін, ертең қайсысы маңызды? Бүгінгі айтылар әңгіменің өзегі уақыт төңірегінде болады. Қызарып атқан күнге қарап, аз уақыттан кейін мына жарық дүниеде көзге түртсе көріксіз қараңғылық басатынын, күні бойғы азан-қазан саябырсып, адам баласымен бірге табиғат та ұйқыға кететінін білесің. Білесің де қайсысы мықты, жарықтың шымылдығын жапқан қара түнек пе, әлде қараңғылықты түріп тастайтын жарық па деп ойға қаласың. Жауабы табыла бермейтін осындай сұрақтар қаншама, уақытқа байланысты пікірлер жетерлік. Біреулер заман өтіп бара жатыр десе, енді бірі заман орнында тұр, біз өтіп барамыз дейді. Өткенді үнемі мақтанышпен аңсап, ертеңіне кілең үмітпен қарайтындар да, өткеніне өкінішпен, ертеңіне күдікпен қарайтындар да бар. Үшеудің әңгімесіне оралайық. Менің бүгінгі жетістігім өткенімнің жемісі емес пе деп бастады жастар әлі аға дейтін қарттар қатарына қоса бермейтін қырма сақал жасамысы. Бүгінде ел құрметтейтін қадірім болса, ол кешегі еңбегім, мені азамат етіп қалыптастырған өткенім, қолымнан келетін іске ғана ұмтыламын. Көп жыл жинаған тәжірибем, маған ескі таныстарым, достарым ұнайды. Адамдармен танысқанда бұрынғылармен салыстырып отырамын. Жастарға тәрбие бергенде де бабалардың өсиетін айтып, өмірлерін өнеге тұтам. Мешіттегі имамдар да пайғамбардың өмірін, сахабалардың еңбегін мысалға келтіріп, уағыздарын айтады. Сондықтан да адамзат үшін ең маңыздысы өткені деп сөзін аяқтады. Сонымен өткеніміздің қаншалықты маңыздылығына тоқталайық. Біз көп жағдайда болғанбыз деген сөзді көп қолданамыз. Бабаларымыз батыр болған, би болған, сөзге шешен болған, бірау сөзге тоқтаған, намысты болған, ханның алдында да қасқайып тұрып сөйлеген, басқа да толып жатқан болғанбыздарды үлкен мақтанышпен айтамыз. Иә, бабаларымыздың ерлігі, елдігі, өнегелі істері, басқа да көптеген жақсы қасиеттері бізге абырой болады, бірақ дәулет бола алмайды. Жақсыдан жаман туады, бір аяқ асқа алғысыз деген бабалар сөзінің астарында не жатыр? Болғанбыз дегенді, біз осындаймыз деген сөзден көбірек айтатындығымызды білді ме екен? Бізде осы нағыздардың шетін көрдік. Аңызды көзбен көрген секілдендік. Орныңды мен басам деп ертең күні оларға қыр көрсетіп өту дерлік. Есенқұл Жақыпбек. Есенқұл ақын нағыздардың шетін көрдік. Ертеңгі күні орныңды басамын деп оларға қыр көрсетуді ерлік дейді. Ерлігін қайталау емес, солай істеймін деп қыр көрсете алсаң, соның өзі ерлік. Біздің тақырыбымыз уақыт жайында болғандықтан өткеніміздің бүгінімізге қаншалықты маңызды, қаншалықты қажет деген сауалдың жауабын іздеп көрейік. Орыстың белгілі тарихшысы Ключевский, біз тарихты өтіп кеткен үшін емес, өтіп бара жатып қалдырып кеткен салдар үшін оқимыз деген екен. Бізге де тарихымыз қымбат. Әлемдік деңгейдегі қоғам қайраткері Үндістанның бұрынғы премьер-министрі Неру, менің елімнің тарихы ағылшындардың көзқарасымен жазылды деп айтыпты. Біздің де тарихымыз отарлаушы империяның әртүрлі айла, санқилы шарғысымен жазылғаны белгілі. Жады жоқ елдің жарқын істерге жете алмайтынын білгендіктен көп дүниемізді көмескілендіріп, шырақ алып іздегендерді шыңырауға шырқыратып итеріп жіберген замандар болды. Бүгінде шашыраған шындықтардың басын қосып, тарихымызды түгендеп жатырмыз. Құлпы ашылуға тиіс құпиялар түбі ашылады. Ол уақыт еншісінде. Сонымен өткеніміз несімен маңызды десек, өткенді білмей дүние көшінің ауған теңін түзеу мүмкін емес. Өткенді білім, мәдениет, басқа да тәрбие атаулының ақ бастауы тарих деген ұлы ұғымның астарында жатыр. Тарих – уақыттың куәсі, ақиқаттың сәулесі. Зерденің өмірі – өмірдің ұстазы, ескінің хабаршысы. Цицерон. Кейде жоғалтқан қымбат дүниемізді жоқтап, қайғы мұңға беріліміз. Өзегіміз өксікке толып өкінеміз. Бірақ бізді осында күйге түсіретін жоғалған дүниенің өзі емес, жоғалтып алдым деген ой. Өткен замандардан бізге жетпей жоғалтып алған бабалар мұрасы қаншама өкінішті. Біз мақтан тұтып жүрген бабаларымыз өз замандарында өздеріне атқарылған тарихи міндеттерін
абыроймен орындап кетті. Ал орындалған іс мақсат емес. Мақсат адамды жетелейтін үлкен қуат көзі. Яғни өткеніміз алдыға жылжуымызға өнеге болғанмен қуат бола алмайды. Кеш деп қайтар жол емес, жол азығын бал емес дейді абай. Кешеге қайтар олу мүмкін емес. Өтерің өтті, кешерің кетті. Қайтарға жол жоқ. Барар жеріңе жететін жолдың азығы мал емес, істеген амалдарың. Және де ол кешеге немесе ертеңгі амалдарың емес, бүгінгі амалың. Кешегіні ақтауда, қаралауда, бүгінгінің мақсаттарынан туады. Ғабит Мүсірепов. Өткенге байланысты ойымызды жеткізе алсақ, хабарымыздың басындағы үшеудің әңгімесіне оралайық. Адамзат үшін ең маңыздысы өткені деген пікірді естігенде, мұндай пікірмен мүлде келісуге болмайды деп қызарақтап қалды жас ғалым. Егер де сіздің айтқаныңыздай өмір сүрсек, біз өрмекші сияқты өзіміз тоққан тордың тұтқыны болып қалар едік. Адам баласын алдыға жетелейтін болашақ, ертеңге деген үміт, үмітімізді ұштау арқылы сенімімізді нықтай аламыз. Қолымнан бір нәрсе келмей жатса, мен оны болашақта үйренемін. Маған өмірімде осыдан 2 жыл бұрын орын алған оқиғалар немесе 2 жыл бұрынғы жетістіктер маңызды емес. Енді 2 жылдан кейін шығатын биіктерім қызықтырады. Бұрынғы білетіндеріме мүлде ұқсамайтын ой өрістері өзгеш адамдармен танысқанды жақсы көремін. Сондықтан да әр адам үшін болашақ өте маңызды болу керек деп көзгілдірігін түзеп, менің пікірімді жоққа шығару мүмкін емес дегендей орындыққа шалқая отырды. Уақыт машинасы әрқайсымызда бар. Өткен шаққа естелік, болашаққа арман апарады. Уэйлс Герберт. Сонымен ертеңгі күннің маңыздылығы. Жалпы табиғатта ертең деген дүние жоқ. Ертең не болатынын, не күтіп тұрғанын, ертеңге жету жетпеуімізді біз білмейміз, біле алмаймыз да. Бірақ біз үшін уақыт шексіз сияқты. Күндер, айлар, жылдар із қалдырмай өтіп жатыр. Тезірек күн өтсе екен, тезірек демалысқа жетсе екен, тезірек жас шықса екен, бала мектепке барса, ер жетсе, тезірек немере сүйсем, осылайша өмір сүруге асығамыз, мүмкін асықтырамыз, қайда асығамыз. Сен асыққан екен деп Алла әмірін өзгертпес дейді абай. Біз асықты екен деп дәуір дөңгелегі тезірек айналып кетпейтіні анық. Барлық адамдарды біріктіріп, қосып алғанда Құдайдың жер үстіндегі бейнесі болып шығады. Құдайдың сол бейнесінің аты – ертең Құдай. Шыңғыс Айтматов, Жан Пида романынан. Дәл бүгінгі тіршілігің кәдімгі тіршілік сияқты, бірақ сол бүгінгі тіршілігің жан-жақты болған күннің өзінде, әйтеуір ертең күнім басқа болса екен, бүгінімнен де жақсырақ болса екен деп тілеп тұрасың. Әне, сондықтан біздің кеудемізде Құдайдың нұр сәулесіндей мәңгі сөнбейтін үміт оты жанып тұрады. Ертең Құдай дейтініміз сол. Бұл Жан Пидар романында Иисустың аузымен айтылған Шыңғыс Айтматовтың сөзі. Қырғыз жазушысының ертең Құдайы уәделісімен дәмелісіне ертең қол жетсетіндей болып тұратын қазақ халық ішінде жат емес. Түстік өмірің болса, кештік мал жина деген бабаларымыз таңғы нәсіп Тәңірден деп ертеңгі күннің нәсібін жаратушының өзіне тапсырып қойған. Бойымызға біткен бойкөздік пе, санамызға сіңген салғырттық па, әйтеуір бүгінгі істелетін шаруаны ертеңге қалдыруға құмармыз. Біздің бабаларымыз батыр болған, би болған, текті болған, тағы басқа толып жатқан болғандарды айтып, өткенді үнемі мақтанышпен аңсап отыратындарды да, біздің болашағымыз жарқын, біз керемет боламыз, әлемді аузымызға қаратамыз, толағай табыстарға жетеміз, жеңісті күндеріміз көп болады деп ұрандатып, ертеңіне кілең үмітпен қарайтындарды да көріп жүрміз. Болғанбыз бен боламыздың ортасында өткеніне өкінішпен, ертеңіне күдікпен қарайтындар да кездесіп қалады. Дегенмен де өмірдің теріс кейінен күнгейіне, қара түннен нұрлы күнге ертең қадам басатындарына сенетіндер көп. Ақымақ уақытты қалай тез өткізуді ойлайды, ақылды адам уақытты қалай тез пайдалануды ойлайды. Артур Шопенгауэр. Сендердің тарихтарыңда, мәдениеттеріңде, өткен өмірлеріңде жоқ. Тек нұрлы болашақ қана бар деген кеше кеңес идеологиясынан өттік. Бірақ санамыздың бір бөлігі сол жақта қалып қалған сияқты. Адам өмірге 5 күн қонақ, 5 күн жалған деп айтамыз. Өмірдің өтпелі екенін, бақтың байлаусыз екенін, байлықтың тұрақсыз екенін білеміз. Біле тұра, бүгін бітіруге болатын шаруаны келесі аптаға қалдырамыз. Ал уақыт ылғал сабын сияқты, қолда ұстап тұру қиын. Үнемі жылпылдап, қолыңды ғана емес, тұрған орынды түгелдей тайғанақ қылады. Мұз тағдырда тайып жүріп өшкен мұң, мұратыма ертең жетем деп сендім. Табылды Досымов.
Мұратқа жету тағдырымызға жазылды ма, жазылмады ма ол жағын білмесек те, баянсыз жалғанның тұмбасына шын батып, тұманына шын адассақ та ертеңнен үміттіміз. Ертеңнен бастап тұсауын кескен жорғадай жорғалап, бұрау келген домбырадай жосылып кететімізге сенімдіміз. Жалт-жұлт еткен жалған дүниенің алдамшы екендігін білсек те, байлаусыз бақтың басымызға ертең қонатынан үміттіміз. Есенқұл Жақыпбек өнер адамы деген өлеңінде алдымызда жалт-жұлт етіп отшырақ әніміне бақ қонардай боп тұрады дейді. Әне міне деп жалғанның жалынан ұстайтындай асығамыз. Есенқұл ақын айтқандай, барлығымызда бір жақсылықтан үміттіміз. Алайда келеңсіз жағдайлар кезегімен келетін тағдырдың көлеңке тұсында үміттің жібек жібі күнделікті күйбең тірліктің доңғалағына күніне сан мәрте оралып, сан мәрте үзіліп, сан мәрте қайтадан жалғанып жатады. Үнемі болашаққа үміт артатын, тек ертеңіне сенетін адамның үміт үйі сағымда тұрады. Ал бүгінгі өмір қызықсыз болғандықтан, күмән мен үрейге толы болғандықтан көңілдің киіз үйі шұрық тесік болады. Көңілің шұрық тесік болғаннан кейін шайтан күліп, періште теріс айналып кеткендей күй кешесің. Уайым ұйқыңнан, ұйқы сұрқынан айырғанда, сынған көңілімді жамаған сынықшының құлымын деп Шәкәрім Қажы айтқандай, бір ауыз жылы сөз есту үшін ел кезіп кеткің келеді. Неге? Мүмкін бәр жақсылықты ертеңгі күнге еншілеп, бүгінгінің жақсылықтарынан құр қалып жүргендігімізден болар. Екі күндік өмір ғой бұл артқан, оны қуып несіне адам құмартқан? Жүсіп Баласағұн үй. Бір күнді бір күн алмастырып өтіп жатқан уақыт, әрбір келер күнімізде бізді не күтіп тұрғаны шешу жоқ жұмбақ. Солай болса да, бейне бір тұмшаланып оранған, бетіне перде жапқан шығыстың сұлуын күткендей күтеміз. Сұлу жүзін бір көріп қалатындай үміттенеміз. Кейде өтіп бара жатқан күн тойымызға келіп үнсіз отырып сынай қарайтын құрметті қонақ іспетті. Арнайы әкелген сыйлығы да қомақты, маңызды. Алайда көңіл бөлмесең, мән бермесең, әкелген сыйлығын қайталып кете барады. Ұқыпсыздығымыздан, салғырттығымыздан, бейқамдығымыздан, жалқаулығымыздан келіп тұрған талай сыйлықты алып қала алмадық. Соның салдарынан ұқсас күндер, ұсақ тірлік құмдай сусып, сынаптай сырғып өтіп жатыр. Әр күніміздің қадірін білмей немқұрайлық танысақ, өмірің ұзақ, уақытың жеткілікті, асықпа деп күніне құлағымызға неше келіп сыбырлап, іске аспас армандармен алдандырған шайтанның жетегінде кеткеніміз. Арзан әңгімеге құмар болып, қымбат уақытымызды жоғалтқанымызды байқамай қаламыз. Бірде мені жарты сағаттан кейін оятыңыз деп көзілмек болған Эйнштейнді қызметшісі біраз тынықсын деп бір сағаттан кейін оятыпты. Тұра сала сағатына қараған ғалым уақытында оятпаған қызметшісіне жарты сағатымды қайтарып беріңіз деп ренжіген екен. Уақыт әр адамның еншісіне бұйырған, әрі зая кетіре алмайтын жалғыз капитал. Томас Эдисон. Әрбір күн, әрбір сағат адам өміріне өзгерістер алып келеді. Бірде олжалы болсақ, бірде сыбағал жерде үлессіз қаламыз, бірде табамыз, бірде жоғалтамыз. Есенқұл ақын жапырақтарын жанымның білдірмей біреу жұлып жүр дейді. Біреудің жоғалтқаны көзге бірден түседі, ал өз жанымыздың жапырақтарын біреулер жұлып жүр ме, әлде күтімі болмай қурап өздері түсіп жатыр ма, біле бермейміз. Ол жайында ойланбайтындар, емін іздемейтіндер уайымның тұңғиығына батып бара жатса да ертеңгі күннен үміттерін үзбейді. Бірақ тәуекелдің қайығына отырғымыз келмейді. Құмдай сусып, сынаптай сырғып, тағы да бір жыл өте шықты. Тай жарысқа қатысып, аламанның бәйгесінен үміттеніппін. Өкіншісі, өз көңілімнің күйін шерте алмаппын, өз жүрегімнің әнін шырқай алмаппын. Тағы бір жыл домбырамның құлақ күйін келтірумен өтіпті. Айтылмай қалған әнімді, жете алмай қалған мұратымды, орындалмаған арманымды, жазылмай қалған кітабымды қоржыныма салып, келесі жылға бет бұрдым. Мұратқа жету тағдырыма жазылды ма, жазылмады ма, ол жағын білмесем де, ел сияқты ертеңнен бастап тұсауын кескен жорғадай жорғалап, бұрау келген домбырадай жосылып кететініме сенгім келеді. Жалт-жұлт еткен жалған дүниенің алдамшы екендігін білсем де, байлаусыз бақтың басыма келер жылы қонатынан үміттімін деп жүргендер қаншама. 10 күндік істі бір күнге сыйғызу – зорлық. Бір күндік істі 10 күнге созу – қорлық. Мұзафар Әлімбай. Жас кезіңде тәубе етсең, қартайғанша көндігесің, қартайғанда тәубе етсең, көндіккенше көмілесің деген бұрынғылардың сөзі бар. Пайғамбарымыз жас күніңде тәубе ету тасқа түскен, қартайғанда тәубе ету құмға түскен іс сияқты дейді. Яғни құмдағы іс жел соқса өшіп қалады. Сондықтан уақытыңды өткізіп алма деп ескертеді. Өмірде ең қиыны
өткен іскені өкіну, дәурен мөтті деп емес, уақытын босқөтті деп өкіну, алайда оралының барында ойнада күл дейтіндер, жалған дүниенің асауат сияқты кейде жығып кететінін, іс-әрекеттері опас адам сияқты өзіне байланғандарды тез сатып кететін біле бермейді. Білгісі де келмейді. Кейін тәуіп етіп, салих амал жасаймын десең, өлім одан да бұрын келуі мүмкін. Сон ойла, өкініп қаласың. Ертең тәуіп етуді, бүгін тәуіп етуден оңай деп ойласаң, қателесесің дейді имам Ғазали. Сыйлады маған құм сағат. Құм толтырған сұм сағат. Құйылғандай көзіме, құйылады сауылдап. Секунд санап, күн санап, минут санап, жыл санап. Кірпігін кейде жұмылар, әр түйірін ауырлап. Ұлықбек Естәулет. Құм сағатта құмғанша, сұм жалғанда құнғанша, аспан жерге түседі, көзді ашып жұмғанша дейді Ұлықбек ақын. Алла әрқайсымызға құмын өлшіп, бір-бір құм сағат бергендей, құмдай сусып өтіп жатқан уақыт деп айтатындығымыз осыдан болар. Шүкір деңдер, уақытқа сыйыныңдар. Соның бәрін бақылап тұр уайымдар. Бір үйің бар қаланың ортасында. Сыртында оның тағы да бір үйің бар. Қадыр Мырза. Хабарымыздың басында айтқан үшеудің әңгімесіне қайта оралайық. Өткен мен ертеңді айтқан екеуіне, сіздер ең бастысы мәселені ұмытып отырсыздар деп, көпті көрген, көріп білген көкірегінде қорытып, санасында саралай алатын көнекөз қария сөзге араласты. Өткен күнде болатын болашақ та біздің санамызда. Өткен өмір өткінші жаңбыр сияқты, жамылға алып қусаң да жеткізбейді, ал болашақ біз ойлағандай бола бермейді. Батпаққа батып бара жатқан адам қазір үйге барып, жуынып, рахаттанып, шай ішемін деп ойламайды, осыдан қалай аман қалсам деп ойлайды. Сол сияқты әр адам бүгінімен өмір сүреді. Кешегіңді қадірлеген дұрыс, алайда бүгінге қызмет етпесең, ертеңнің есігі жабық. Сондықтан да адамзат баласына ең маңыздысы бүгінгі тірлігі. Өткенді ескергеннің өскеннің белгісі десек те, түстік өмірің болса, кештік мал жина дегенде ұмытуға болмайды деп, көнекөз қария пікірталастың нүктесін қойғандай болды. Сонымен біз қаншалықты асыққанымызбен, ертеңнен еселеп үміттенгенімізбен, кешегімізді қаузайтын, ертеңімізді екшейтін, бүгінімізден аттап кете алмаймыз. Адам баласының барша болмысы өткен өмірдің аясында қалыптасады. Өткеннің өзі бүгіннен басталады. Қазір дегеніміз қасқағым сәт болса, оның да өткенге айлануы тез. Өзгелер қаламаған нәрсені бүгін жаса, ертең басқалардың қолынан келмейтін өмірді сүретін боласың. Джаред Лето. Жартасқа бардым, күндайғай салдым, онан да шықты жаңғырық дейді абай. Ал 13-ші ғасырда өмір сүрген парсы ақыны Руми, мына әлем тау, біздің амалдарымыз айқай, амалдарымыз жаңғырық болып өзімізге қайтып келеді деп айтыпты. Яғни бүгінгі жақсы не жаман амалдарымыз күндердің күнінде міндетті түрде өзімізге қайтып келеді. Абайдың да күндайғай салдым, онан да шықты жаңғырық дегеннің астарында осы дүние жатыр. Ертеңгі күніміздің ертегідей болуының бір кепілі бүгінгі амалдарымызға байланысты. Яғни бүгінгі күннің биігіне шығуды ертеңге қалдырмау. Ертеңнің жақсылығы мен жамандығы, жетістігі мен кемшілігі тікелей бүгіннен басталады. Ханға да, қараға да, байға да, кедейге де берілетін мерзім тәулігіне 24 сағат. Қалай пайдаланасыз өз еркіңіз? Босқа кеткен әрбір секундыңыз отқа жаққан ақшамен тең. Ал кісінің кісілігі уақытты сезінуден басталады. Уақыт адамзатпен санаспайды, ал уақытпен санасқан адаспайды дейді бабаларымыз. Аман сау болыңыздар.